Армысыздар, қымбатты көрермен, эфирде Азаттық Лайф хабары. Біз бүгінгі хабарымызда Қазақстанның әр аймағында әлеуметтік желідегі жазбаларға байланысты әкімшілік соттың шешімімен қамауға алынып, кейбірінің үйлеріне тінту жасалынып жатқан белсенділер туралы сөйлемекпіз. Бүгінгі хабарымызға Әділсөз қорының өкілі Ғалия Әженова қатысып отыр. Студиямызға қош келіпсіз. Ғалия ханым, мамырдың 17-сінен бастап елдің әртүрлі аймағында, соның ішінде Астана мен Алматыда, облыстарда кейбір азаматтарды полицияға, прокуратураға шақырта бастады. Бұдан соң олардың бірқатарына әкімшілік іс қозғалып, алды 10, соңғы 15 тәуліктен абақтыға жабылды. Биліктің тағып отырған айыптары, бұл азаматтар әлеуметтік желідегі жазбаларында халықты заңсыз шеруге шақырған. Осындай айыпты ұстанған прокуратураның жаңағы полиция бөлімдерінің хаттамасын судья қолдап, оларға әкімшілік қамау жазасын берді. Бірақ та бұл азаматтар өздерінің Қазақстанда сондай резонанс тудырған жер мәселесіне қатысты және оған байланысты шеруге қатысты өздерінің ой пікірлерін ғана білдірген жазады. Яғни ешқандай шақырту болған жоқ дейді. Соған қарамастан бүгінгі таңда біздің есептеуіміз бойынша мамырдың 17-сінен бері қазір 30-ға тарта адам осы әкімшілік қамауға алынған. Енді Алматыда өткен осындай әкімшілік сотының бірі туралы тілшіміз Асылхан Мамашұлы түсірген видеоны көріп алайық. Адвокатыңыз кім еді сіздің? Бүгін Алматы қалалық мамандандырылған ауданаралық сотта әлеуметтік желіні белсенді қолданушылардың бірі Мөлдір Адылованың ісі қаралды. Сотта прокурор Нұрсұлтан Қарабаев Мөлдір Адылова көпшілікті жер мәселесіне байланысты митингіге шақырды деп айыптап, 15 тәулікке қамауды сұрады. Уважаемый суд, прошу привлечь к административному аресту президента на суд. Мөлдір Адылова онымен келіспей, Қазақстанның кез келген патриот ретінде жер мәселесіне қатысты жеке пікірін білдіргенін айтты. Сот төрайымы Гүлшақар Шыныбекова Мөлдір Адылованы 15 тәулікке қамау жазасын кесті. Сотқа қатысқан қоғамдық белсенді Ермек Нарымбаев Мөлдір Адылова митинг туралы пікірін Алматы әкімдігі митингіге рұқсат бермейтіні белгілі болғанға дейін жазғанын айтады. До отказа, тем более заявка, люди, которые готовятся, там пишут о митинге, это абсолютно законные посты, статьи, обсуждения. Ничего незаконного нет. Все осужденные вчера и сегодня, значит, это люди, которые просили мирный митинг. Әлеуметтік желіде жер мәселесіне байланысты көпшілікті митингіге шақырды деген айыппен кеше-кешке осы сотта 4 белсендінің әрбіріне 15 тәуліктен жаза кесілген. Асылхан Мамашұлы, Азаттық ТВ. Міне, Ғалия ханым, біз көрдік, бұл сот ісі осыдан 2 күн бұрын 18 мамырда болған. Алайда одан берде бір қатар істер жалғасып, азаматтарды және белсенділерді әкімшілік қамауға алу жалғасып жатыр. Енді сіздің пікіріңізше, бұл адамдарды биліктің жаңағыдай айып тағып қамауға алынуына негіз бар ма? Жалпы әлеуметтік желідегі жазбалар үшін қандай жауапкершіліктер қарастырылған? Ең бірінші, мен бұл жерде біздің ата заңымыз конституцияның 20-шы бабына сілтеме жасайын, өйткені ол жерде былай делінген ғой. Қазақстанда, Қазақстан Республикасында сөз бостандығы мен шығармашылығына кепілдік берілгенде және нүктесі қойып цензураға тыйым салынған деген сөз бар. Осы жерде мен бірінші айтып отырған жоқпын, халықаралық сарапшылар, заңгерлер, жалпы қоғам белсенділері, жалпы көптеген лауазымды азаматтар, соның ішінде беткұстар біздің қаймақтарымыз, оларда бұның заңды бұзылып отырғанын анық айтып отыр. Мен жаңалығы ашпаймын, бұл жерде заң өрескел бұзылып отыр. Себебі әлі болатын факты орын алған жоқ. Яғни митинг болған жоқ дейсіз. Ол әлі болған жоқ. Ол бола ма, болмай ма белгісіз. Ұсталынып атқан адамдардың бір қатарының постыларын, жазғандарын қарасақ, болжам ретінде. Бола ма, болса қалай болар екен,
егер жұрт барса мүмкін былай бола ма, жоқ басқашалай бола ма деген сияқты болжам. Бұл жерде әрине көп нәрселерді айтуға болады. Мәселен ки, цензура деп отырған себебім, яғни ол жерде ешкім сараптап, арнайы, мынандай жерде, мына жер бұзылған, мына жерде насихат бар екен, үгіттеу бар екен, шақырулар бар екен деген бір нақты мәселеге байланысты, нақты біреулерге іс қозғалып, соның негізінде қаралып жатыр деп айта алмаймын. Қазіргі күнге дейін көріп отырғанымыз, ол көшеден ұстап алды, алып келді, сот басталды. Сонымен жалғасып жатыр. Ал енді ол шын негізінде қалай болғаны белгісіздеу. Содан кейін олар болмаған, әлі факты болмаған қандай да бір шараны, келешекте болуы мүмкін деген болжамдаған шараны, соны ұйымдастырды, немесе соған қатысты, я қатысуға шақырды деудің өзі негізсіз және заңсыз, заңға сәйкес емес. Ал енді журналистерді айтып отырсыз ба? Жоқ, жалпы қоғамдағы пікірлер. Қолданушы енді пользователь дейді ғой. Қолданушы. Әрбір сайтта, әрбір әлеуметтік желіде модератор отырады, немесе модератор отырмаса, өзінің бір ережелері бар. Ол ережелерге заңды бұзғау қағидалары да кіреді. Ол заңды бұзбау не? Ең бірінші адамдардың ар-намыс, іскерлік беделі, яғни жеке мүліктік емес құқықтарына тиісуге болмайды, иә? Адамдарды қорлауға болмайды, ана отырған басқа адамдарды. Содан кейін қандай да бір тәртіпсіздікке шақыруға болмайды. Нақты тәртіпсіздікке, яғни заңды бұзуға, тәртіпті бұзуға, немесе біздің елдің тұтастығын бұзуға, немесе біреуге шабуыл жасауға, немесе біреуге бір қарсы қарумен шығуға, тағысын-тағы сондай-ондай қылмыстар көп қой. Сондай нәрселердің барлығы нақты я көрсетілген сайттарда атап жазылған, олардың атап жазылған. Я немесе осындай мәселелерге байланысты сіздерге ескерту жасаймыз, осындай нәрселерді жазуға болмайды дейді. Ал өте жауапкершілікпен, үлкен жауапкершілікпен қарайтын сайттар мен кейбір жаңағы блогерлер, олар өздері қадағалап, модераторлық жасап отырады. Яғни егер де қандай да бір сондай бір нәрсе өтіп кететін болса, сол мезетте олар оны алып тастауға тырысады. Қысқа мерзімде. Ал енді біздің енді сарапшы ретінде қарап шыққан осындай бір посттардың ішінде мен нақты бір я шақыруларды, я бір қандай да бір үндеулерді, я бір ұйымдастыруды ешқандай ондай нәрсені көріп отырған жоқпын мен. Содан кейін сот процесі кезінде ешқандай дәлелдеме келтірілмегеннен кейін қылмыстық құрамы жоқ фактыны қылмыс деп табудың өзі негізсіз деп ойлаймын және заңсыз әрине. Сосын бұл жерде даудың өзі Facebook-тағы жазбадан шығып отыр, иә? Яғни жарияланымға байланысты. Иә. Ал жарияланым болғаннан кейін қарсы тарап жаңағы айыпқа тартылып отырған адамдар айтады, біздің ісімізде, жазбамызда ондай заң бұзушылық жоқ деп ойғанда айтып отыр. Иә. Осы екі дауды шешу үшін, көз жеткізу үшін сіздің пікіріңізше судья жаңағы даулы мәтінге сараптама тағайындау қажет пе? Ондай Қазақстанда жасала ма өзі? Бұл жерде мысалы көптеген мәселелер сол мәтінге байланысты даудан шығып отыр. Басқалар деді, біз шақырған жоқ. Бұл жерде біз қазір кішкене ұсақталып кететін болып тұр тақырып. Жоқ, нақты енді дау соған туындаған. Себебі, иә, себебі. Оны біз өйткені қазір келесі видеода мысалын көреміз. Айтып отырған 30 адамнан асты деп, 17 адам дедіңіз бе? 30 адамнан асты деп, менің айтып отырғаным 35-40 адамнан асты. Мына жерде біз мамырдың 17-сінен емес, сәуірдің 20-сынан бастап қараған тізіміміз бойынша бұл жерде басқа адамдар да бар. Яғни бұның барлығына сараптама жүргізу қажет еді. Бірақ қаншалықты қажет, егер де ол жай ғана адамның пікірі болса. Ал пікірі үшін адам жауапқа тартылмайтын болса, билік одан басқаша тартып тұрса, оны айыпты деп танып тұрса, бұл жерде сіздіңше сонда сараптама қажет емес пе? Мысалы, айыпталушы ол келіспейді. Сараптама әрине жасау керек. Әрбір жағдайда, әрбір сөзге, әрбір пікірге сараптама жасалуы керек. Бірақ сараптама жасау үшін оның алдында болған мынау мәтін ғой, қысқа ғана мәтін. Мәтіннің алдында мәтіні бар ғой.
предыдущий контекст деген сияқты. Ол неден туындады, ол кімнің постынан кейін пост жазылды. Немесе ол қандай жағдаятта туындады. Жалпы біздің саяси ахуалда қазір қандай тақырып талқыланып жатыр. Ол неге талқыланады соншалықты үлкен қызығушылықпен және сондай бір көкейкесті мәселе ретінде. Соның бәрлігін тарта келе барып, осындай қысқа-қысқа біреудің пікірлеріне сараптама жасауға болады. Осы тұрғыдан қарағанда, қай жағынан қарасаңыз да, бұл жерде конституцияның ең басты қағидасы сөз бостандығы, сөз еркіндігі және шығармашылық бостандығы бұзылып тұр. Ал конституция біз үшін нөмір бірінші заң болу керек қой, шын мәнінде. Жалпы енді осы қолданушылардың және құқығына келсек, сіз айтып отырған конституцияда көзделген, ол осы Қазақстанда жиі бұзылды ма, бұндай оқиғалар жиі бола ма? Сіздер енді әділ сөз қоры осыны жиі посттарға байланысты соңғы жылдары жиі деген не? Сіздің ойыңызда жиі деген күнде-күнде болған нәрсе, ал біздің ойымызда ай сайын бір факті болып тұрса, ол біз үшін жиі. Жақсы, үрдісі қалай енді Қазақстан мысалы жыл бойынша? Үрдісі жыл сайын жағдай қатаңдатылып, заңнама жаңағы қатайып, күшейіп, күннен күнге заң күшейгенменен, жаңағы күшейгенде де ол мүмкін ол бір жағынан қарағанда дұрыс та шығар, бірақ ол заңды қолдану мәселе осы жерде жатыр дер едім мен. Мәселен, қазақ бекерден бекер шығармаған ғой, шаш ал десе бас алып кепті деп, иә? Яғни шаш алу деген ол әрбір нәрсенің бір келеңсіз жағдайдың алдын алу ғой. Ал бұл жерде біз келеңсіз жағдайды әзірше көріп тұрған жоқпыз. Біздің көріп тұрғанымыз, егер де адамдардың сондай бір пікірлері бар ма, сол пікірлерге байланысты олар өз пікірлерін жариялады ма, ол олардың өздерінің пікірлері. Әрине, олар пікірлерін айтпай, өздерінің ойына, санасына, миына сақтап қалуына болар еді, иә? Бірақ ол ой ғой. Яғни адамдар ой үшін сотталып отыр деуге болады. Яғни өз пікірлері үшін жазаға тартылып отыр. Ой пікір үшін, иә. Жалпы осы құқық органдарына жаңағы заңсыз шеру деп жатқан биліктің осындай себеп сылтаумен шақырылып, ескерту беріліп жатқанның арасында бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері де бар. Мәселен, мына Шымкенттегі Темірғазы газетінің бас редакторы Анар Сүлейеваны, біздің Азаттық радиосының тілші әріптесіміз Дилара Исаны прокуратураға шақыртып, осындай шеру өткізуге рұқсат жоқ, ол шеруге бару заңсыз болады деген ескерту тапсырған. Және тілшілерден сұраған, сіздер қатысасыздар ма, шеруге қатыспайсыздар ма деп. Сіз бұны қалай бағалар едіңіз? Жалпы журналистің міндетіне не жатады, кәсіби қызметіне? Журналистің кәсіби қызметіне кез келген жерге, апатты аумақтарға, апатты жағдайларда, митингілерге, шерулерге, бейбіт демонстрацияларға, бейбіт кез келген жерлерге, қандай да бір экологиялық мәселеге байланысты жағдаяттарға, қандай да бір денсаулығына байланысты адамдардың, я немесе олардың құқықтарына байланысты болып жатқан оқиға, шараларға баруға құқылы. Оны барып, түсіріп, жазып, интервью алуға, сол жерде болып жатқан жағдаятты түсіруге және оны заңды жолмен жан жаққа таратуға құқылы. Тек қана кәсіби түрде жүрген журналистер емес, сонымен қатар азаматтық журналистиканың белсенділері. Блогерлер мысалы жаңа. Блогерлері. Яғни кез келген адам өзін осы мемлекеттің азаматы ретінде өзінің бір қандай да бір пікірін білдіргісі келсе, сол жерге барып азамат ретінде түсіріп, жаңағы әрғарай нетіп таратуға құқылы. Бірақ егер де сіз таза журналистерді айтып отқан болсаңыз, онда журналистердің ең бірінші міндетіне жатады бұл. Бару, алу, табу, іздеу, ақпаратты қалай да қандай заңды жолмен болса да қандай да бір жолдармен тауып, соны жаңағы ешкімнің құқығын бұзбай, ешқандай мемлекетке басқасына да зиян келтірмей, әрғарай таратуға құқылы журналист. Яғни ол оның міндетіне жатады, ол оның құқығына жатады. Оның миссиясы, журналистің миссиясы, ол өзінің ролін, өзінің кәсіби қызметін дұрыс атқару үшін ол бару керек, сүру керек, әрғарай жалғастыру керек. Ал сонымен қатар мен бұл жерде бір нәрсені журналистердің естеріне салғым келіп отыр.
журналистер қандай да бір жағдаяттарда, егерде оларға кедергі келтірілетін болса қызметтеріне, мәселен, оларды итеру, мәселен, қол аяқтарын жаңағы бұрып, итеріп жіберу, жұмыс жасатпау, камераларын сындыру, оларды ысыру, оларға қысым жасау, қандай да бір нәрселер жасалынса, журналистер, естеріңізде болсын, тағы да естеріне сала кетем. Қылмыстық кодекстің 158-ші бабына сәйкес, сіздерді заң қорғайды. Соны жасаған адам міндетті түрде жазаға тартылуға тиіс. Ал егер де ол адам өзінің лауазымын, қызметін пайдалана жасап отырса, ол заң оған қатая түседі қайта. Қайта оның жазасы ауырлау болып келеді. Сол журналистердің есінде болсын. Ал журналистерге сіз ертең митингіге барасыз ба, бармайсыз ба деп сұраған адамға менің кәсіби міндетім ол. Ол менің ролім. Деп журналист жауап беру керек деп ойлаймын өзім. Ал оларға ескерту жасау, ол заңсыз, негізсіз, және осында ескерту жасаған жағдайда журналистер 158-ші бап бойынша жаңағы адамдардың үстінен арыз жазу керек. Яғни журналистке кәсіби қызметін, міндетін атқару барысында кедергі келтіру, ол қылмыстық іс боп табылады дейсіз. Дәл солай. Рахмет. Жалпы осы Қазақстанда жер мәселесіне байланысты және жерге қатысты шеру тақырыбы көтерілгеннен бері әртүрлі аймақтарда белсенділер әлеуметтік желі қолданушылардың жазбалары көп тарай бастады. Осындай жазбаны негізге алған ең алғашқы тұтқындаулар Атырау қаласында болды. Онан кейін Оралда, Астанада, Алматыда, Семейде, Шымкентте және басқа аймақтарда болып жатыр. Кеше Орал қаласында жергілікті белсенді Уральская неделя газетінің бұрынғы редакторы журналист Лұқпан Ахмедияровқа қатысты әкімшілік іс қаралған болатын. Енді осы соттан тікелей видео трансляция жүргізген әріптесіміз Санат Орынәлінің дайындаған видеосынан үзінді көрейік. Элементы призыва, то, о чем говорят сотрудники полиции. То есть они меня в чем обвиняют? В том, что я якобы своим постом призывал к участию к этому митинге. Но если мы прочитаем, вот в материалах дела там есть эти скриншоты с этой социальной сети, и в частности есть скриншот именно того места, которым, того поста, которым мне вменяют вину, там очень два раза встречается слово «может». Ну то есть «может быть», «может» и так далее. То есть не в утвердительной форме. И я говорю о том, что, ну, что это мое мнение, опять-таки, это моя позиция. И в Конституции четко, там, черным по белому прописано, да, что человек не может быть подсуден за свое мнение. Следующие слова, что этот митинг состоится, даже если всех активистов пересажают в тюрьму. Под этими словами еще не говорю. Я же еще раз написал. Это да. Предположение мое. Ваше предположение, да? Да. Какая часть попадает под нарушение законодательства Республики Казахстан о порядке организации проведения мирных собраний, митингов, шествий, пикетов и демонстраций? Вот именно вот эту статью и этот пост. При составлении административного протокола вы присутствовали сами, я вам зачитал. И еще раз повторюсь, там указано, что 21 мая все равно все люди выйдут на митинг. Он просто констатировал, а призыв в чем заключался? Ну, то, что... Нарушение в чем заключалось? Міне Ғалия ханым жаңағы айтқанымыздай, бұл жерде сот процесінде және дау туды. Полиция айтады, сіз шығатын шығар, олар шығады деп жаздыңыз, ол жаңағы айтқан әкімшілік кодекстегі мына байыпқа сай жауапқа тартылуға тиіс деп салайды. Журналист айтады, белсенді, мен тек қана өз ойымды жаздым дейді. Міне жаңағы мен сізге айтқан даулы мәселе осы жерде туындап тұр да. Бұл жерде енді істің анық қанығына жету үшін қандай шара қажет? Кенжебек мырза, сіз бір қызық сұрақ қоясыз енді. Жоқ енді шынын айтқанда қараңызшы. Ана жерде өте жоғары сауатты, мол тәжірибесімен белгілі. Осы журналистикада көптеген жапа шеккен Лұқпан Ахмедияров деген тұлға тұр. Бейтаныс полиция қызметкері, ол мүмкін мектепте нашар оқыған шығар. Мүмкін ол болжамды тұжырымнан айырмайтын шығар. Мүмкін ол қазақ тілінде, орыс тілінде екке оққан шығар. Мен оны білмеймін ғой. Мен қалай мына жерде кімге баға бере аламын? Өзіңіз ойлаңызшы.
Жо, мәселе жаңағы дау туындап тұр. Даулы жағдайларда осындай постқа қатысты. Даулы жағдайларда тек қана сараптама арқылы мәселе шешіледі. На глазок... Сол сараптаманы кім тағайындау тиіс? Маған солай көрінеді деген болмайды ол. Тек қана сараптама арқылы шешіледі. Егер де осындай қандай да бір күдікті жағдай болған болса, онда сот сараптама тағайындау керек. Я полицияның өзі, я тергеуші сараптама тағайындау керек. Сараптаманы жүргізу ол кез келген адамның таза лингвистикалық, тілдік, қазақ тілінде, я орыс тілінде сараптаманы жүргізетін маман, кез келген филологияның маманы бола алмайды. Оның бірінші соттық сараптама жүргізу тәжірибесі болу керек. Тәжірибесі. Оның ең бірінші, екінші оның білімі болу керек, арнайы. Одан кейін оның тәжірибесі деп айттым ғой, ол методикасын жақсы білу керек. Ол шамалап жазалмайды. Математика сияқты. Екіге екі қосқанда төрт бола ма? Тура солай лингвистикада мына жерде тұжырым бар, мына жерде жоқ, мына жерде үгіт бар, мына жерде насихат жоқ, ал мына жерде мынау бар, ана жерде жоқ деп айтатын нәрсе. Ол да лингвистикада қазір математика сияқты нақты бір ғылымның бірі болды. Содан кейін әрине сіздің қайта-қайта сараптама деп отырғаныңызды түсінемін. Сараптама болу керек. Бірақ әрбір ұсталған адамның әрбір сөзіне бола ма, болмай ма, білмей, мүмкін деген сияқты нәрсесіне сараптама жасай беретін болсақ, онда судьялардың басқа нәрселерді шешуге өте көкейкесті, қазіргі халыққа қажетті нәрселерді шешуге уақыты қалмайды дағы, тек қана сол сараптамамен отырады таңертеңнен кешке шейін бүкіл Қазақстан бойындағы судьялар. Менің назар аударып отырғаным, сараптамадан гөрі біз өзіміздің конституцияда жазылған құқықтарымыздың бұзылбатқанына назар аударуымыз керек. Конституциядағы жазылған қағидалар бұзылып жатыр. Жасалынып атқан әрекеттер, онымен бірінші емес, онымен 141-ші болып айтып отырған шығармын, бұзылып жатыр. Жасалынып атқан әрекеттер заңсыз және негізсіз, және мен мына жерде президенттің сөзін келтіргім келіп отыр. Міне, Назарбаев былай деді 18 мамыр күні. Егер кімде кім жер мәселесіне жерге алаңдайтын болса, өз пікірін білдіру керек деп жазып отыр. Міне, қараңызшы. Бұндай жағдайда өз пікірін білдірген адам неге сотқа тартылады, неге жауапқа тартылады? Енді тағы да жаңағы даудан туады. Өйткені билік оны, бұл жерде полиция өкілі оны заң бұзды деп тауып отыр. Айыпталушы белсенді онымен келіспейді. Жаңағы сараптама туралы дау шыққан кезде мен соны айтқан едім негізі. Осы белсенділерді бұдан ары қарай да жазалау жалғаса бермек пе, жоқ әлде қандай да бір шешімі бар ма? Шешімі бар. Қандай? Менің ойымша, мен енді бұл жерде қазір әділ сөз қорының өкілі ретінде емес, азамат ретінде пікірімді айтуыма құқылымын. Мен айтар едім, егер де біз бәрін бейбіт жолмен, бәрін тыныштықпен, жағымды жағдайда, барлық жаққа да жағымды болу үшін, біз бір нәрсені ғана істеуіміз керек, заңды сақтауымыз керек. Заңды сақтауымыз керек. Халық өз пікірін білдіруге құқылы. Болды, сол конституцияны сақтауымыз керек. Болды. Ал бұл осы іске қатысты белсенділерді қамау үстіне байланысты сіздерге бұл істерге қатысты заң сақталып отыр деп ойлайсыз ба? Менің ойымша белсенділердің жаңағы сараптама жасалынбағандықтан, нақты ешқандай қылмыстық құрамы табылмағандықтан, оның нақты белгіленіп жаңағы шеге қаққандай болмағандықтан, олар қылмыс жасады ма, жасамады ма, жасамағанға ұқсайды болғандықтан, олардың барлығын жіберу керек, босату керек. Енді менің айтайын деген, мына біз негізі бар ғой, осындай келеңсіз жағдайат Арменен саяси ахуалды ұшықтандырып жатырмыз. Соған алаңдаймыз. Біздер журналистерге алаңдаймыз, журналистердің құқықтарын алаңдаймыз. Адамдардың өздерінің пікірін еркін білдіріп, сол үшін соққаға жығылып, құқықтары тапталып атқанына алаңдаймыз. Содан кейін соның бәрін қалпына
келтірілсе екен деген сияқты ойда әрине алаңдаймыз. Соны айтқым келеді. Рахмет. Қымбатты көрермендер, бұған дейін Freedom House, Human Rights Watch, халықаралық құқық қорғау ұйымдары Қазақстанда осы қамауға алынып жатқан белсенділерді дереу босатып, оларға қарсы қозғалған барлық айыптарды алып тастауға Қазақстан билігін шақырған болатын. Әзірге Қазақстанда белсенділерді жалпы әлеуметтік желі қолданушыларын ұстау жалғасып жатыр, оларға ескертулер айтылып жатыр. Сонымен бірге ресми билік мамырдың 21-інде республика көлемінде ешқандай шеруге рұқсат берілмегенін, бұл туралы жер мәселесі туралы үкіметтің жанынан құрылған арнайы комиссияның отырысы өтетін хабарлады. Азаматтарды соған өз пікірлерін қосуға да шақырған болатын. Әзірше біз бүгінгі хабарымызды осымен аяқтаймыз. Студиямыздың қонағы Әділ сөз қорының өкілі Ғалия Әженова ханымға көрермендер атынан, редакциямыздың атынан рахмет айтамыз. Келесі кездескенше сау саламатты болыңыздар.